Салем, салем, қадырлы досым, халын қалай. Мен бүгін бір тамаша жерде мейман болып отырмын. Осы күшті жерді барлық бала жақсы білет деп ойлаймын. Сонымен біз үнемі барымыз келіп тұратын жер қай жер болды екен? Әрине, әрине бұл түсірек. Ал бүгінгі кейіпкерім осы бір керемет жерде қызмет атқарады. Ой, бірақ тұра тұршы. Түсірікті көбіне балаларын ұтушы еді ғой. Бұл кісі сонда бұл жерде не істеп жүр? Бір сәтке біз сияқты бала болысы кейін шар. Ендеше бұл не тұрыс? Тездетіп актер ағамыз Ерік Жолжасыновтың балық шағына саяхаттайық. Ал кеттік. Ассалаумалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Есімім Ералы. Мен бізде бала болғанбыз, хабарын жүргіземін. Бәрекелді. Мен сізге бала шағыңызды есіңізге түсіруге келіп тұрмын. Дайынсыз ба? Енді Ералы Батыр, өзім келгеннен кейін дайынмын да. Ерік ағаның жұмыс орны мұражайға ұқсайды екен. Сыйлықтар, алғыс хаттар көп, қызық әңгімелері де таусылмайтын сияқты. Біз де әңгімемізді бірден бастап кеттік. Сіздің кішкентай кезіңізде бір өзіңізден ұлғы ұстап жүретін, оны еш жерде қалдырып кетпейтін бір ойыншығыңыз болды ма? Біз енді кішкентай кезіміздегі мынау машина, сол машинамен біздің ауыл өзі құмды жер болатын. Сол жерде ойнайтығымыз. Содан кейін қолымыздан қамшы түспейтін. Ең бастысы сол қамшы. Кішкентай кезімде өзің сияқты мына бала кезімде біз енді анамыз, әкеміз мал келе жатыр деген кезде қолымызда қамшы, сонымен ауылдың сыртынан жүгіріп кетеді ғой. Сол бала кезімде ең бастысы өзім сүйіп жылқыға деген жақындығым болды. Сол жылқыда мысалы екінші сыныпта жүріп, тіпті бірінші сыныпта жүріп жылқының құлағын ойнадым десем қателеспеймін. Сонымен мен жылқыға сондай сүйіспеншілікпен қарап, оны суғарып, оның үстіне мініп жаңа келе жатқан малдарға шығып, не болмаса сол бір жайпақ жерге шыққан кезде жайлы сол жылқымен шауып сүйтеді ғой. Сондықтан жылқыға деген сүйіспеншілігім осындай болды. Мен өзіңе көрсетейін. Жасың қаншада? Онда. Онда. Мен мінекей 10 жасымда осы жылқының үстіне отырып шауып есімде бар. Тіпті анау ер тоқымды жылқының үстіне отырып мені алып қашып, мен оның басына ие бола алмай қалып, ауылдың ана басынан аяғына дейін шауып жылап кетіп бара жатқан кезім болған. Сонда мен жылқының басын тартып тоқтата алмаймын. Елдің бәрі шуылдап, ойбай мынау қалидың баласы жылқыны алып қашып бара жатыр, не болады екен деп мен жылап айғайлап әйтеу құлақ қалмай аман есен сол ауылдың шетіне жаңа жылқы баратын жерге барып сол жерге тоқтап есімде бар. Міне ең бір сол қызық кездер болған. Кішкентай кезімізде жылқымен біз бірге өстік деген сияқты ауылда болғаннан кейін ауылда міне қорада тазаладық, суардық, малды қарсы алдық деген сияқты. Енді ауылдың тірлігі ол бөлек нәрсе. Сондықтан мінекей Ералы Батыр ауылда жүрген дейміз біз. Мен саған бүкіл ауылдың тынысын Астананың ортасында саған таныстырып көрсетіп жатырмын. Ал сіз құста аттарды жеп қоймайсыз ба? Жоқ, соғым деп тұрсың ғой. Жоқ, бұл жылқы деген бұл енді бұл жердегі біздің әртістеріміз. Ал соғымның малы ол ауылда. Ол жерде даярлап соғымға сүйтеді. Сондықтан бұл жылқыларды біз ешқашанда жаңағы бірге жүрген әртістер бұл жылқыға деген ешқандай жаман ойлары жоқ. Ең жақсы көретін атыңыз қайсы? Жалпы бұл әртіс болғаннан кейін осы әртістердің бәрін жақсы көремін. Яғни жылқылардың бәрі төрт аяқты. Мінекей мен саған қазір енді осы жылқылардың өнерін көрсетейін. Жүр ары қарай манежге барайық. Қараш қандай әдемі, қандай сұлу. Маған осы ең ұнаған қарасы. Мінекей біздің мынау манеж. Біздің әртістеріміз жан жануарлардың негізгі өнер көрсететін жері.
репетиция жасайтын, дайындық жасайтын жер осы. Мінекі жаңа жылқының үстінде ойнайтын біздің жігіттеріміз. Мынау мінекей әдемі біздің кептер. Міне, әдемі кептер. Міне, Айсыл дейін апаң осы кептерді бағындырып жатыр. Міне жерде мінекей біздің сайқы мазақ, клоун дейміз ағаларың. Әне, әдемі қандай иттермен дайындық жасап жатыр. Отыра қал. Анау жерде мінекей Дәулет дейтін ағаң. Мінекей цирктің өмірі кәдімгідей осы бүгінгі балаларға қызықты, әдемі, сұлу сыйлайтын әртістердің негізгі мақсаты. Соған дайындап жүріп жатыр. Ерік ағаға жақсы шығар, иә? Бала кезін есіне түсіргі келсе, цирк жанында қалағанша атқа мініп, иттермен ойнап, көгершіндерді шығарады. Мен де циркте жұмыс істесем ғой. Кішкентай кезіңізде лақабатыңыз болды ма? Мысалы, менің лақабатым ереке болатын. Мені мектепте кейде ереке деп жүретін. Яғни еркелетіп дейсің ғой. Мен енді Ерко дейтін. Менің анашым мені Ерко деп сөйтіп, еркелетіп сөйлейді. Бүгінгі күнге дейін туған туысқандарым мені жақсы көретін Ерко деп атайды. Кішкентай кезімдегі еркелеп атаған менің есімім Ерко. Ауылда балыққа шығамыз, барып суға түсеміз. Бірге, одан кейін жаңағы мына мәйкімізді шешіп алып, шабақ ұстаймыз балықта. Күннің ыстығы, сол шабақтарды ұстап, шабақтарды кептіріп, осындай мінекей қызықты. Ал енді қысты күні болса, ауылдың сыртына шаран сүйреп апарып, жаңағы күфәйке дейміз ғой, сол күфәйкемен шаран үстіне отырып ап, бүйтіп ашамыз, ашқан кезде жел бізді сырғытып алып кетеді. Сонда бір керемет жылдамдықпен он шақты бала айғайлап келе жатамыз бүйтіп. Ауылдың ішінде елдің бәрі не оқып алды дейді, біз сонда осындай міне қызық ойын осындай болады. Мен өзім сендей кезімде әкеммен бірге құсқа бардым, әкеммен бірге қайық естім. Кішкентай кезім міне тура өзінің кезі 2-3 сынып таңғы таң атысымен мені әкем қысты күні үстіме жаңағы тұлып дейді, кигізіп алып балық аулауға барамын. Оны не үшін алып барады мені? Ана мұзды оям. Осының бәрін әкем мені үйретті. Яғни осы бүгінгі күнге дейін қарасам, мен ауыр жұмыстан қашпаймын. Ауыр жұмыс үйретіп, маған үйретті. Қазіргі балалар қандай ойын ойнайтын көргіңіз келеді ме? Әрине, көргім келеді. Мысалы, қандай ойын көрсете аласың? Қандай ойын мен бүгін таң қалдыра аласың? Айтыңдаршы. Ерік аға, қазіргі міне біздің ойынымыз осындай. Біз бөтерген аламызда былай лақтырамыз. Ол сөйтіп былай тік тұру керек. Міне, о заманда бұл заман біздің кезімізде бұл бөтелкемен ойнамайтұғын біз. Біздікі асық болатын. Ал енді мына осы жастардан енді көріп атырмын, бөтелкемен осылай ойнайды. Шынында да бүгін ғана мен осылай танысып тұрмын өздеріңнің жаңа ойындарыңмен. Ал енді мен көрейін, кезінде асықты мен мықтаттым. Қазіргі замандарын ойынын көрсеттім. Цирк қызметкерлеріне, клоундарға да ұнағаны сонша, біз бәріміз бірге ойнап көттік. Қимай-қимай цирктен шықтық, бірақ көңіл күйіміз түспеді. Себебі бізді келесі кейіпкер күтіп тұр. Кім екен әзірге құпия!